Жаным менің, жүрегім менің, балдан тәтті немерем менің. Осыны саған әдейі дайындап қойды әжең деген. Киіп көрші кәнеки. Ертең амандық болса наурызда киесің деп. О, әжең дәп-дәл тіккен екен, қандай керемет. Кел жаным, отыра қой қасыма. Біздің қазақ халқында, Ақкөлем, біздің қазақ халқында ою-өрнектің 230-дан астам түрі бар екен. Енді сені болашақта сол ою-өрнекті біліп жүрсің деп, кішкене ғана мен саған ою-өрнек туралы айтып кетейін. Жарайды ма? Мысалға, көк әлеміне байланысты ай, айшық, жұлдыз деген ою-өрнектер бар. Малға байланысты қошқар мүйіз, түйе табан деген ою-өрнектер бар екен. Аңдарға байланысты ит табан, бөр табан деген ою-өрнектер бар екен. Мен саған бұның барлығын болашақта ескеріп жүрсін деп, есінде сақтасын деп, мен сияқты ісмер әже болсын болашақта деп айтып жатырмын құлыным. Мысалы, құлыншағым, сенің мына кәжекейіңді мен қошқар мүйіз ою-өрнекпен тіктім. Саған ұнайды ма? Ұнаса, ертең наурызға киіп барасың. Жарайды ма? Әже, Ахмет. Не жаным менің? Құлыншағым менің. Бұл жігер қыз. Sen mi gel? Иә, Kız. Ne? Ай. Ay. Қызым, мен саған қазақ халқымыздың ұлттық құндылықтарын дәріптейтін бауырсақ ертегісін оқып берейін. Ертеде ата мен әже өмір сүріпті. Олардың қазақтың мен қазақ қыздарына қайран қалам. Жаны жастай жайраңдаған. Қыз өссе елдің көркі деген сөзді қапысыз қалай айтқан қайран бабам. Бүгінгі ел ішінде дәстүрді жалғастырған татулық белгісіме жағалай малдас құрған. Ей менің асқар тауым, қазақы дастарханым, өзіңсің бақ берекем, ақ қайнар бастауларым. Ей менің асқар тауым, қазақы дастарханым, өзіңсің бақ берекем, ақ қайнар бастауларым. Қазақтың